Қазақ өте ырымшыл халық, содан болар ақшам көбейіп қалтам қалыңдаса екен деп өз білгенінше ырым жасайды. Бүгін сіздерді ақша шақыратын ырымдармен таныстырамыз. Видео ұнаса лайк басып қолдап кетіңіз. Нан қиқымын жесең бай боласың дегенді естімеген қазақ кемде-кем шығар. Мұның астарында байлықтан бұрын халқымыздың ас атасы нанға деген құрметі жатса керек. Ақша шақырады деген бұйымдар қазір өте көп. Соның бірі де бақа мүсіні. Алайда оны таңдаған кезде мына бір нәрсені есте сақтаған абзал. Темірден жасалған бақалар ешқашан ақша шақырмайды. Тек ағаштан жасалғанын алыңыз. Ақшаны жасыл және қара бақалар тартады. Ақша жинаудың қарапайым бірнеше тәсілі. Сандықтың түбіне алтын жасырып ақшаны күніне 3-4 рет қайтара санаған жөн. Күн батқаннан кейін ақша санауға, біреуден алуға және біреуге беруге болмайды. Ақшаны алған мезетте жұмсап жібермеңіз. Оның үйден түнегені дұрыс екен. Қас қарайғанда үй жинау табыстың жоғалуына әкеледі. Сондықтан үйді таңертең немесе күндіз тазалаған абзал. Қонақтар кете салысымен үйді сыпыруға болмайды. Әйтпесе үйдегі молшылық пен байлық солармен еріп кетеді деген наным бар. Бөлмеде өрмекші жүргенін байқасаңыз, оның көзін құртуға асықпаңыз. Жәндіктің пайда болуы ақшалай кірістен хабар береді. Сыпыртқыны басын жоғары қаратып, үйдің бұрышына қойған дұрыс. Сол кезде сіздің шаңырағыңызға кедейлік жоламайды. Бай адамның әмиянын бір уақыт өзіңізбен бірге ұстап жүрсеңіз, сіздің де қалтаңыз қалыңдап ақша сақтауды үйренеді деген ырым бар. Табалдырықтың астына күміс тиынды жасырып қойыңыз. Үйге кірген кезде үнемі ақша да менің артымнан кіріп жатыр деп айтып жүріңіз. Күн батып бара жатқанда үйден су қоқыс ақша шығармаңыз.